Ассаламу алейкум. Эфирде шұғыл шақырым бағдарламасы. Бүгінгі таңға келіп түскен оқыс оқиғалар ретімен таныстыратын мен Нұрлан Сұлтанбек. Теріскей сауда орталығының аумағын патрульдеу кезінде полиция қызметкерлерінің назары күдікті бір көлікке түсті. Тексеру барысында полицейлер бірқатар заң бұзушылықтарды анықтады. Жүргізуші өзімен бірге жүргізуші куәлігі болған жоқ. Алдыңғы терезелерде нормадан тыс қараңғылатқан. Оның үстіне жолаушы салонда отырып бірден есіктерді де құлыптап алған. Көп уақыттан кейін әйел тактикасын өзгертіп медиктерден көмек сұрады. Оқиға орнына жедел жәрдем қызметкерлерін шақырған. Сәлден соң есіктен түсіп жол жөнекей такси тоқтатып мініп кетті. Нива көлігін айып тұрағына алып кетті. Көлік жүргізушісі ережелерді бұзған үшін үш әкімшілік хаттама толтырылды. Автокөлікке тиісті үш құралды талап етем. Яғни жол жүру қағидасында 7-1-9 пунктіне көрсетілген өрт сөндіру құралы, мет қорапшасы, яғни авариялық жағдай туғызған болған жағдай үш бұрышты қызыл түсті авариялық жағдай фонарды шығарып көрсетуін талап етем. Соны көрсетіңіз болды. Заң аясында талап етіп тұрмын. Қай пунктке сүйене отырып, основание дейді ғой, соны көрсетіңіз міне камераның алдынан жүргізушіңізді. Бар болса бар. Яғни 2019 жылғы автокөлік болғандықтан сіз тек байқау өтпейсіз. 7 жыл мерзімінде тек байқау өтпейсіз. Сол себепті сол үш құрал сізде болу міндетті. Шарт көрсетіңіз. Жүргізуші кесеңізші. Панировкасы бойынша күңгірттелген, яғни 590 баптың 5-ші бөлімімен тұрады. Адам шығыны бар жол апаты 29 ақпанда Самара-Шымкент автожолында көлік аударылғанда орын алған. Екі адам қаза тауып, тағы екеуі Ақтөбе облысы Хромтау ауданының ауруханасына түрлі дене жарақатымен жеткізілді. Toyota Alphard жүргізушісі Ақтөбе тұрғыны Армениядан Түркия есебінде тұрған көлікті басқара отырып, рөлдік басқаруды игере алмай, кюветке аударып қалған. Toyota-ның мұқият тексеру кезінде полиция қызметкерлері алдыңғы қауіпсіздік жастығының жоқтығын атап өтті. Сондай-ақ көлікті басқару рөлін алмастырғаны да белгілі болды. Түркістан облысының полицейлері миллион теңге талап еткен бопсалаушыларды ұстады. Осы бойынша Түркістан қаласының тұрғыны Түркістан облыстық криминалдық полиция басқармасына қорқытып алу фактісі туралы арызданған. Жәбірленуші оның қоластындағы үш адам оның миллион теңгесін қорқытып алғанын хабарлайды. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес бөлімінің қызметкерлері СОБР арнайы бөлімшесімен бірге 400 мың теңгені тапсыру кезінде үш күдіктіні ұстады. Олар Түркістан тұрғындары болып шықты. Осы факті бойынша қорқытып алу бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Күдіктілер қамауға алынды. Полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтауда. 27 ақпанда қалалық 112 құтқару қызметіне Қабанбай Батыр көшесінде бір пәтердің ішінде анасы мен баласы тұрған бөлме аралық есіктің құлпы сынғаны туралы хабарлама келіп түсті. Шақырту орнына шұғыл келген құтқару жасағының қызметкерлері темір ұсталық құралдардың көмегімен құлыпты есіктен босатты. Пәтер иесі құтқарушыларға жедел жұмыс үшін шын жүректен алғыс айтты. Спасибо большое оперативному прибывшему отряду города Шымкента, что нам помогли открыть дверь, которую мы захлопнули. Просто я переживала, там был ребенок. Ребята приехали, все быстренько сделали, хорошо, чисто открыли. Бүгін келіп түскен жаңалықтар легі осы. Егер сіз қандай да бір апатты жағдайдың куәсі болсаңыз, немесе оқыс оқиғаны ұялы телефоныңызға түсіріп алсаңыз, бізбен бөлісіңіз. Сізге қарсы заң бұзылса, құқығыңыз тапталып, зорлық-зомбылық құрбаны болсаңыз, бізбен міндетті түрде байланыссаңыз болады. Төменде көрсетілген байланыс телефондары мен WhatsApp желісі 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Осылайша бағдарламаның мобильді репортері болыңыз.